Ерлі-зайыпты Раиса мен Тадеуш Янковскийлер кептеліс жиі орын алатын Пушкин мен Қуанышев көшелерінің қиылысында жекеменшік көліктерімен үйіне қарай келе жатқан. Автокөліктер жолда кілт тоқтап қалады. Қос қария абдырап қалады. Машины проезжали. Машиналар әрі-бері ағылып жатты, бәрі дабыл қаққыштарын қосқан кезде шыны керек есімізден айрылып қалдық. Көлігіміздің багажнигінде газ баллон жатқан еді. Әбден зәреміз кетті. Жолдасым есінен танып бара жатқанын байқап, мен не істерімді білмей аптырап қалдым. Бір мезетте қай жақтан келгенін білмеймін, ақ көлік келіп тоқтай қалды. Ішінен екі полицей шыға келгенде одан сайын біткен жеріміз осы шығар деп ойладым. Олар мен ойлағандай болмай шықты. Керісінше жағдайымызды сұрап, не болғанын анықтауға кірісті. Көлігіміздің не себепті көшенің қақ ортасында тоқтап қалғанын көрсетті. Онымен қой біздің көлігімізді өздеріне тіркеп алып, үйімізге жеткізіп салды. Бізді дәл сол күні оқыс оқиғадан аман алып қалған періштелер олар. Қариялар үшін періште қорғаушылар патрульдік полиция батальонының инспекторлары Азамат Албақов пен Данияр Серіков. Тәртіп сақшылары сол күні кезекшілікте болатын. Көшенің қақ ортасында қаңтарылып тұрған көлікті көрген олар қариялардың жанына барады. Ешкім олардан көмек сұрамаған. Сподвигло, как я думаю, наверное, это. Біз үшін бұл асқан ерлік деп айтпас едім. Өйткені күнделікті жұмысымыз халыққа жәрдемдесу, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Ол кез келген полицейдің борышы деп білемін. Оның үстіне егде жастағы жандар, қазыналы қарияны сыйлай білетін ұрпақпыз. Жасыратын жоқ. Көбіретте полицейлерге тұрғындар тарапынан сенімсіздік білдіріп жататын бар. Ал мына құқық қорғаушылардың әрекеті осы стереотипті жойып, болашаққа сеніммен қарауға жетелейді, дейді қария. Ал тәртіп сақшылары болса, қашанда ел үшін қызмет етуге дайын екендерін жеткізді. Анна Рахымжан, Зарина Бекқалиева, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.